Ассалаумағалейкум, құрметті жақсылар! Көп балалы жалғызбасты отбасыларға сіздердің себепшілеріңізден апта сайын, ай сайын азық түлікті, күнделікті олардың қара қазанын қайнатуға сіздер үлкен үлес қосудасыздар. Алла Тағала сіздерге разы болсын. Мына от бәлесі, су бәлелерінен еліміз аман болсын, аспанымыз ашық болсын. Менің қызым бірінші группа мүгедек, сол екеуміз үйде. Рахмет сіздерге. Садақа бер, әрқашанда беріп тұрыңыздар. Негізі оның сауабы жақсы. Әрине, бұл бәрі өткінші нәрсе. Бүгін алып жатсаңыздар, ертең сіздер де берешек боласыздар. Садақа өмір жасын ұзартады, ризықтарыңызды арттырады, дұғаларыңызды қабыл еткізеді. Енді адамның бәрі пейілдері жақсы болсын, тарылмасын, кішіпейіл болсын, сыйлай білсін үлкендерді. Біздің Инстаграм парақшамыз бар, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар, иншалла. Біз қолымыздан келгенше, барынша жақсылық жасауға тырысамыз.